Жыл басталғалы өңірде 358 тұтынушының құқығы қорғалды. Ал облыстық сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне 1000-ға жуық өтініш түскен. Оның 360-ы заңнама талаптарына сәйкес түсіндірілсе, қалғаны құзыреті бойынша басқа мемлекеттік органдарға жолданды. Тақырыпты әріптесім Жансая Жанзақ тарқатады. Уақыт өткен сайын электронды сауда қарқынды дамып келеді, алайда кей тұтынушылар өз құқығын қорғамайтын кездерде болады. Мәселен, 9 айдың ішінде Wildberries Marketplace-нің жұмысына шағымданғандар саны артқан. Түскен 103 өтініштің барлығы қанағаттандырылып, тұтынушыларға шамамен 1 миллион 600 мың теңге қайтарылды. Жалпы департамент жыл басынан бері құқығы бұзылған азаматтарға 19 миллион теңгеге жуық қаражатын қайтарған, ал сот арқылы 8 миллион теңге өндірілді. Тұтынушылар құқықтарын қорғау саласында келіп түскен шағымдар талдау барысында тұрғындарды бөлшек саудада сапасыз тауарлар сатып алудан туындайтын мәселелер, тауарларды айырбастау және қайтару мәселелері, ехаз жасау және өңдеу қосылғанда тұрмыстық қызметтер көрсетудің сапасы көрсетілуі, көлік қызмет саласы, оның ішінде билеттерді қайтару кезінде ақшаны қайтарудан бас тарту мәселесі бойынша, сондай ақ даулы қатынастар сотқа дейінгі реттеу тәсілдері бойынша өзекті мәселелерді атап өтеміз. Тауардың сапасын анықтау мақсатында тұтынушылардың құқығын қорғау қоғамы жасырын түрде азық-түлік және өзге де өнімдердің 43-тен астам үлгілерін іріктеп сатып алған. Зерттеу барысында бірқатар сәйкессіздік анықталыпты. Цель этого проекта реализация проекта. Мысалы, ақштан келген тауық етінде ылғалдың массалық үлесі 8-4% құрады. Ылғал мөлшері норма бойынша 4%-дан аспауы тиіс. Бұл өнімнің бағасының қымбаттауына алып келеді. Яғни тұтынушы тек етке емес, нормадан 2 есе асып кеткен суға да ақша төлеуге мәжбүр. Тек еттің құрамы емес, таңбалауында да кемшіліктер анықталды. Өндірілген күні, жарамдылық мерзімі, партия нөмірі сияқты маңызды ақпараттар жазылмаған. Бұл зерттеу жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Тауардың сапасына қатысты өнімдер қауіпсіздігінің мониторингі жүргізіледі. Мәселен, жыл басынан бері 50 өнімнің сынамасы зерттелді. Осы 50 өнімнің 29 өнімі ол тағам өнімдері болып есептелсе, бұл 21 өнім тағам емес өнімдер. Алынған осы 29 өнімнің 21 өнімінде зертханалық сәйкестіктер анықталды. Бұл техникалық регламенттерінің сәйкестігіне бойынша. Ашып айтқанда бұл да маркировка таңбалану бойынша және сертификаты болмауына байланысты. Ал анықталған тағам емес 21 өнімнің 5 сынамасында сәйкес еместігі анықталды. Техникалық регламенттің талаптарына сәйкес емес. Анықталған сәйкес еместіктер бойынша осы сауда-саттық орындарына және көтерме сауда орындарына жедел дейін қою шаралары ұйымдастырылған. Мамандар ел аумағында тауар бағасын көрсетпеу фактілері жиі кездесетінін айтады. Мәселен, жыл басынан бері өңірде 30 кәсіпкер әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұл төледі. Жансая Жанзақ, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.